Қазаннан бастап көршілес Қырғыз елінде тұрғын үйлер міндетті түрде сақтандырылатын болады. Ал 7 ақпаннан соң көліктер де сақтандырылуы тиіс. Автомобиль иелерінің азаматтық жауапкершілігі жылжымайтын мүлік секілді міндетті түрде сақтандыруға жатады. Осылайша мүліктің сақтығы үшін жауапкершілік көлік және тұрғын үй иелерінің өздеріне жүктеліп отыр. Тұрғын үйлерін сақтандыру үшін мүлік иелері біраз қаржы жұмсайтын болды. Оның мөлшері қомақты болмаса да, шығын шығатыны сөзсіз. Қаладағылар пәтерлерін сақтандыруға жылына 1200 немесе ай сайын 100 сом төлейді. Бұл біздің ұлттық валютамызбен есептегенде 500 теңге. Ауылдық жердегі жылжымайтын мүлік үшін 300 теңге төлеуге тиіс. Сақтандыру жарнасының мөлшері көп болмаса да, Қырғызстанда миллиондаған үй барын ескерсек, мемлекеттік сақтандыру компаниясына жыл сайын миллиард сом немесе 5 миллиард теңгедей қаражат түсетін болады. Сақтандыру компаниясы қаражаты үйі өртеніп кеткен немесе жер сілкінісінен зардап шеккен азаматтардың шығынын өтейді. Бұл ретте Қырғызстанда болған 50 табиғи апаттың 30 ғана ресми тіркелгенін ескерген жөн. Әрбір жаран, үйі бар жаран сөзсіз түрде міндетті қамсыздандыруға өтіш керек. Мұндан кейін егер де жаңағыдай табиғи қырсық болып, үйлер ұрап, жер көшкі болып, үйлер түртіп кетіп, күйіп кетіп, пожар болып кетсе, мемлекет тарапынан ақша берілбейді. Аны қамсыздандырылбаса. Айта кететін тағы бір жайт, осы күнге дейін Қырғызстанда ешбір автосақтандыру болмаған. Енді көлік иелері азаматтық жауапкершілігі мен көлігін міндетті түрде сақтандыруға тиісті. Оның жылжымайтын мүлікті сақтандырудан бір ерекшелігі, көлікті сақтандырумен тек қана жекеменшік компаниялар айналысатын болады. Қырғызстанда 1 миллионнан астам автокөлік бар, яғни болашақта сақтандыру жарнасынан 2,5 миллиард сом немесе 7,5 миллиард теңгедей қаражат түсетін болады. Орта есеппен алғанда, көлігі бар әрбір адам сақтандыру полисі үшін 2200 сом төлейді. Дегенмен сақтандыру жарнасының мөлшері көліктің зауыттан шыққан жылы қозғалтқыш көлеміне де байланысты болады. Барлық елдерде, бүкіл әлемде осылай. Егер сіз жақсы жүргізуші болсаңыз және жылдан жылға көлікті апатқа түсірмесеңіз, осындай жүргізушіге 40%-ға дейін жеңілдіктер көзделген. Яғни ұқыпты көлік жүргізушісі көлігін сақтандырған сайын автоазаматтық жауапкершілігі бойынша жеңілдіктер алып тұрады. Сақтандыру полисін алу үшін қырғызстандық автокөлік иелеріне бір айдан астам уақыт бар. Негізі жаңа заң 7 ақпаннан бастап күшіне енеді. Бірақ көлік иелеріне мамыр айына дейін сақтандыру полисін алуға рұқсат берілген. Сонан кейін ғана жол полициясы қызметкерлері полисті талап ететін болады. Ал сақтандырылмаған көліктер айыппұл тұрағына жөнелтіледі. Талғатбек Абдуғожаев, Бақыт Чермашев, Виктор Акуленко, 24 KZ, Бішкек, Қырғызстаннан.